полицейлер өскемен қаласының тұрғыннан оқтап атуға болатын қалам тәркіледі сараптама қорытындысына сай белгі беру ракетасына атуға арналған шағын қару құралы қалам ретінде жасалған пәтерді тінту кезінде газ тапаншасы мен екі пышақ табылды қазір бұл дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр 34 жастағы тұрғын атыс қаруын заңсыз сақтағаны үшін жауапкершілікке тартылады